Армысыздар, әлеумет! Шамалған ауылындағы орта мектептің қазақ тілі мен әдебиеті пән бірлестігі мұғалімдері сіздерді мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойымен құттықтайды. Қалқам, мен Лермонтов, Пушкин демен, Есенинмін демедім ешкімге мен, қазақтың қара өлеңі құдіретім, онда бір сұмдық сыр бар естілмеген. Жат жерді жастанғанда жазатайым, қанымен жазды мүмкін ағатайым, қасиетіңнен қара өлең айналайын, қазақтың дәл өзіндей қарапайым. Түзу-түзу тілінген таспадайын, қамшы өремін таспадан басқадайын, қаламасаң қамшымды, аулақ жүргін, қарашайдың есігін ашпағайын. Түзу-түзу жыртылған аңыздай, аңызыма неге нәр тамызбайын, қазақтың қара өлеңі қаза болса, қара көзден неге қан ағызбайын. Ізденпаздық менің де бар өнерім, бұдан жасап бидаймен тар егемін. Қазан миым бәрінде қайнатады, дара қойын қазақтың қара өлеңі. Ақынмын деп қалай мен айталамын, халқымның өз айтқанын қайталадым. Күпі киген қазақтың қара өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарамын. Поэзия, мені мен егізбедің, сен мені сезесің де негіздедің. Алауыртқан таңдардан сен іздедім, қарауытқан таулардан сен іздедім. Сен іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сен іздедім жоғалған замандардан. Сен іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім жасымнан да, сенбе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиек пен көкжиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім сағыныштан, арманымнан іздедім алып ұшқан, сәттерімнен іздедім жаңылысқан, сені іздедім жабырқау жабығыстан. Сені іздедім зеңбірек күрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан түршігу күрсінуден, жүректердің іздедім дүрсілінен. Сені іздедім сезімге у шараптан да, минуттерден іздедім сағаттан да, сені іздедім, іздеймін тағат бар ма, сені маған егіз қып жаратқан ба. Назарларыңызға рахмет.